әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Асыларынан телеарнасында балалықшаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде керемет қонақ. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, сахна саңлағы, актер Саят Мерекенұлы. Ассаламу алейкум аға. Уа алейкум ассалам. Қош келіпсіз. Біздің бағдарламамыз балалықшаққа саяхат деп аталады. Әрине, балалықшаққа саяхат жасауға тырысамыз. Дайынсыз ба? Дайынмын. Енді сіздің балалық шақтың ауылы сәл алыстау болғанменен де жақында ғана сол балалық шақта бірге өскен балалармен 50 жылдық кездесуде болып келдіңіз. Яғни көп нәрсе естеріңізге түсірдіңіздер. Мүмкін көп нәрсе ұмытып қалған шығармыз. Бірақ енді сіздің қандай актер, қандай әртіс екеніңізді кинодан, театрдан көріп жүргенменен де осы ағамыздың балалық шағы қандай болды екен деп білгісі келіп отырған ағайындар аз емес. Телекөрермендеріміз. Сондықтан да ең бірінші осы Қазақстанның қай бұрышында дүниеге келді екен, қай ауылда ағамыз туды екен, соны білгіміз келеді. Әуелі Алматыда арнайы қонақ қылып осы бағдарламаға шақырған өздеріңе шынайы ағалық алғысымды білдіремін. Енді туған жер мәселесіне келетін болсақ, бұрынғы Талдықорған облысы Ақсу ауданы Алғабас колхозында дүниеге келіппін. Қазір енді ол колхоздың орны жатыр, өзі жоқ. Туған жер сол, өскен жер Сарқан тауданының Бақал сапқозының ағарту деген бөлімшесі. Ана қойлықтың сол қарай болып кететін Бақал қой. Сөжден 6 шақырым тура. Құрмасқа қарай 6 шақырым. Керемет жер. Өзі қойлықтың да өзі орында бір ерекше алма өсіп тұрады. Қашан барсаң да айтып алма сатып тұрады ағайындар. Ал әке-шешеміз қандай еді? Қызметтері қандай болды? Анамыз, әкеміз? Тұңғышбаев Мереке 1917 жылы туған, бірақ ата-анасы бала кезінде қайтыс болғандықтан тума туыстары әкемнің туған әпкесін жаңағы қыз бала болғаннан кейін өздері алып қалғанда әкемді жетім балалар үйіне өткізген. Енді ол кезде де жаңағы революция дейміз, аумал төкпелі заман. Ой, енді 20 жылдар. Бірде ақтар, бірде қызылдар деп. Соған қиыншылық пен тапшылықты көп көрген. Әкем бала кезін деп айтып отырады ғой. Балам 6 жаста жаңағы дізеден жоғары балшық кешіп егін суғардық. Енді ол кезде балалар ерте есейеді ғой. Ол кездің балдары емес, соғыс біткеннен кейін жаңағы 40-тың аяғы 50-тің басында дүниеге келген біздің өзіміз бесіктен беліміз шықпай жатып еңбекпен араласып өстік. Ал анам болатұғын болса, тірі қалған бүгінде жер басып тұрып жүрген 7 баланың анасы, көтерген құрсағы 11, Жексенбекова түшкен, өмірінің соңына дейін жаңағы халықтың алдында құрметті, сыйлы ана болған тек қана 7 баланың анасы емес, ол кісі бүкіл ауылдың, елдің анасы болып кеткен адам. Отырған жері тойдыман, қызық, содан кейін ол кісінің жанында сақтау қабілетінің мықтылығы. Анамның кешегі 30-шы жылдардағы дүниені құдды кеше жоқ арғы күні. Арғы күні болған әңгіме сияқты көз алдыңа елестетіп әңгімелеп береді оны. Әңгімешіл болады оны. Мына біздің ауылдан шыққан бұрын осы ЦК-да секретар болды, кейіннен Қазақстан коммунист журналының бас редакторы болды, Кәкімжан Қазыбаев дейтін ағамыз. Біздің ауылдан шыққан, біздің ауылдың тумасы. Сол кісі анамды жаңағы басты кейіпкер етіп роман жазамын деп жүргенде аяқ астынан қайтыс болып кетті. Баукеңнің Бауыржан Момышұлының баласы Бақытжан аға. Ол кісі де анаменен сөйлесіп, ол кісіні де жаңағы бас кейіпкер қылып кітап жазамын деп жүрген. Ол кісі де аяқ астынан жаңағы қайтыс болып кетті. Бірақ
Ваймиясы деген кітабында анам туралы жазған үзінді бар. Үзінді бар. Смергісі болды, істігеті ғын. Өзіне көйлекті әкеме баяғы Сталиннің кителі. Кителдер, е. Екі кәшімір галифе шалбарымен, болмаса жаңаға мынадай тікбалақ шалбарымен анамның өзі тігіп береді ғын. Өзі пішіп, өзі тігіп береді ғын. Аға, кешірім сұрайым. Сіздің енді соғыс кезінен кейін дүниеге келген азаматтардың көбі көп жаңағы кигені көк, тамақ тоқ болмаса да біздің кезде қиын еді, бұл осындай еді деп көп айтпайды. Осындай кезде ғана бір естеріне түскен кезде айтады. Әйтпесе, ойпырмай сол кезде той болып жататұғын, сол кезде тойлап жататұғын жаңағы деп айтып жатады. Мен жүрген кезде үлкен біздің ауылда да сол ақсақалдар көп болды да соғысқа қатысқан. Солардың әңгімесін естіп отырамыз. Бірақ жаңағы қиыншылықты айтпайды ғой. Қазіргі кездің балаларым сәрі көшеге жүріп ойнамайды. Көріп отырсаң, сөз немерелеріңіз және басқа. Бірақ мен ойлаймын, сол кездің ойынменен біз кейінгі сол 70-80 жылғы ойнаған балалардың ойындары көп айырмашылық жоқ сияқты. Сіздің айтып отырсыз, аман есен тәуба Құдайға шүкір 20-дан астам азамат кездесіп, жаңағы 50 жылдық кездестіңіздер. Осылардың бәрі бірге өскен балалар. Сол бақалының ар жағында бір ауыл. Тайдай тебісіп. Иә, тайдай, құнтайдай тебісіп өскен балалар. Ойындарыңыз қандай еді сіздердің кездеріңіз? Мынау қызық қой бәрі. Мен мына өнерге деген құштарлығым бала кезден оянды. 60-шы жылы марқұм әкем Абайдың домбырасын сатып әперді. Жаңағы 7 сом тиынымен дүкеннен. Әкемнің өзінің ептеп шертетіні бар. Анам марқұмда жаңағы домбыра шертетін. Енді тойдыманның жаңағы ортасында жаңағы қыздырып сөйтіп жүретін. Ойдан шығарып ауылда ойдан шығарып айта береді ғой. Иә. Сондан ойдан шығарып айтатын дүниелер көп. Соны а деп аға елім айды шертіп ақырын ақырын жүремін. Сонымен жаңағы өнерге деген құштарлық ол бір. Оның алдында ол кезде халық театрлары деген болатын Алматы. Халық театрлары. Әр ауданда. Солар келіп жаңағы далада ойнайды. Жаңағы құлыпқа адам сыймайды. Содан далада ойнайды. Бірақ елдің бәрі мынау сананың, адамның жанының, жүректің тазалығы елдің бәрі билет алып, жаңағы өткізетін жерден өткізіп соған кіріп қарайды. Далада. Мысалы. Сосын анау кирк дейтін екінші бөлімшеде жаңағы бір сондай өнер ордасы келіп спектакль қоятын болып, полуторка дейтін машине соның қорабында отырып қарадым мен. Жаңағы артқы задник дейміз ғой, ілінген жаңа декорация салынған сурет таудың көрінісі. Енді ғашықтар туралы жаңағы спектакль ойнағандары, жаңағы герой ойнаған жігіттің маңдайындағы төрт үстіңгі қасқасы темірмен қапталған. Анаға қойып қойған, төменге қойған жарыққа шағылысып сөйлеген кезде жарқ етеді. Есіңізде қоясыз ғой? Иә. Ана машинаның қорабында отырған мен ана сөйлеген дауысын онша естімеген мен бір ғана жарқылдаған тісі. Халықтың қошеметі мүлде бөлек. Білмеймін. Мына сахнаға деген құштарлық сол кезден бастап оянғандай менде. Сол кезден бастап енді жаңағы мектепте жүргенде де көркемөнерпаздар үйірмесі дейді, мектепте хорда өлең айтамыз. Жаңағы аудандық смотр дейді, сондайға барамыз. Сөйтіп өстік. Ол кезде жаңағы дастархан жерге жаяды, содан кейін қазіргідей даңғыра ештеңе жоқ, ол кезде патефон да жоқ. Иә. Магнитофон, телевизор деген ол кейін ол түске кірмеген дүние ғой. Патефон да жоқ, домбыра. Жаңағы қанғандай, көрші-көрші, сақина салмақ, тиын алмақ, осы сияқты қазақ ойындарды ойнайтын. Солардың жаңағы ойнаған ойындарына қарап, айтқан өлеңдерін тыңдап, сонымен өстім. Бала болып. Кейіннен өзімізде мысалы ортада сыныпта, енді қазір сынып деді ғой, мектепте оқып жүрген кезде жаңағы туған күн емес, мейрамдарды вечер жасаймыз. Кешке өзімізше басымызды қосып, сонда да біз ойнайтын ойын жаңағы қанғандай, сақин алмақ, жаңағы сақина салмақ, тиын алмақ деген сияқты. Сосын кейіннен нөмір деген ойын шықты жаңағы. Пәленбай нөмір дейсің, ана көрші тұрған сол, егер жетіп үлгермей қалса жаңағы орап алған орамал сабаудың астында қалады. Сол сияқты ол балалық шақ деген мүлде бөлек. Оған деген сағыныш мысалы енді ерекше.
Ерекше. Сіздің балалықшаңыз, қаз сөйтіп айтады ғой кебірлер, мысалы, қылышынан қан тамып тұрған кеңес одағының кезіндегі деп қарап отырсаңыз. Бірақ арадан өз балалықшағы өзіне керемет, керемет қой, мысалы, оның сол кезде қиын етті, бізге білінген жоқ мүмкін. Бірақ сол кезде сіздерде ауылдарыңызда сол қазақилыққа, мысалы, Наурыз дейді. Немесе жаңағы есіңізде болған шығар, молдалармен алысып жаңа кезінде сондайлар болды ғой бір. Сол намаз оқитын кісілер болды ма? Ораза ұстайтын кісілер ауылдарыңызда болды ма? Ақсақалдар мысалы. Енді болған шығар. Алматы мынаны қара. Марқұм менің әкем коммунист партияның мүшесі. Бейсенбі жұмада жаңағы мынандай жайдақ стол ғой. Соған ана кемілгіштер қалпақ таласып отырыңдар, отырыңдар дейді онда. Құран оқитын әруақтарға бағышты. Бірақ бүкіл зейіні, бүкіл дүниесі ана сырт кесікте. Алда жалда сырт кесік тырс етіп ашылды ма, онда жаңағы қалпақ тілесе алады да отырып шайын іше береді. Құран оқудан қорқады ғой. Енді кеңес өкіметі шынында біраз дүбәрі алып қалып барды ғой, енді жоғарғы білім алдық, атеизм деген сабақ жүрді, Құдай жоқ деп оқытты мысалы. Шындық қой ол, ақиқат қой, оны жасырып не керек бар. Бірақ иман деген дүние не? Адамның сенімі, нанымы. Адам өзінің сана сезімімен, жан тәнімен соған илану, сену. Жаңағы иман дегеніміздің өзі сол емес пе? Енді бала кезден біздің тәрбие, марқұм әкем де, анам да, мысалы мына құйқаны тіліп, миымызға құйып өсірген дүниесі, балам өтірік айтпа, жүзің төмен болады. Біреудің ала жібін атты ма қарағым? Біреуге қиянат жаса ма, қолымнан кезде қайыр жаса, адамнан қайтпаса Алладан қайтады дейді ғой. Ауылдағы балалар жаңағы бір үйдің баласындай болдық біз. Ауылдың балалары бір үйдің баласындай. Үлкенді аға дедік, кішіні іні дедік. Мен мақтанып айта аламын. Бала кезден сол аға таңның асы күннің батысы, таңертең сиыр қосып кетіп жаңағы суға кетіп қалатұғын, оны суға түсіп, түстен кейін бие мен әкем жаңағы қамшының астына алып қайырып келетұғын. Мақсатым мен. Соны ненің арқасы, мынау әгі дем сақтау дейміз ғой енді. Әгі сахна тілі пәні өтті мысалы, 88 жылы жайықтың бойында жайық қонақ үйінде жатырмыз. Сонды әшейінді жігіттер тұрып, судың астында кім көріп жатады деп. Соны мен бәсті кісіп, мен 2 минут жатам деп, ой, олы 2 минут, 1 минуттан кейін адам өліп өтеді деп. 2 минут 35 секунд жатып шықтым. Әне. Судың астында. Соны өзім әшейін пенде болғаннан кейін ойлайсың ғой, соның бәріне бала кезден жаңағы қуыспақ ойнаймыз ғой. Сол қуыспақ ойнағанның дүниесі. Неге дейсің де судың астында кетесің, содан демді сақтай білу керек. Анау да сүңгиді, мына жерге келеді, сен сүңгисің де ары қарай қашасың жаңағы. Содан кейін ана малтай тұғын болса, ана шалтылдаған ана мынаудың бәрі құлағыңа тура жаңдағыдай естіледі. Иә, иә. Соны тіптен жотып ана малтыған шалдығына алыстаған кезде жайлап қана басыңды шығарып. Осының бәрі сол жаңағы тәжірибе, тренировканың арқасы. Тренировка, тәжірибенің арқасы. Енді сізді, мысалы, мен танығаннан бері сізді сондай сабырлы, мейірімді, жұмсақ деп біздің осы мына дулығалар бірге оқыған жолдастарымыз бәрі шынарлар, сол сіз айтқан кезде сөйтіп айтады. А бала кезіңізде қандай сотқар болдыңыз ба? Мынау төбелеске жақын болдыңыз ба? Жоқ, ол ауылдың балалары айтып отырмын ғой, бір үйдің баласындай болдық деп. Бір үйдің баласындай болдық. Әгі үлкендерден таяқ жеген кезі болды. Ал бірақ өзімнен кейінгілерді мен сабаған кезім жоқ. Қол көтеріп, өзімнің туған төрт інім бар. Біреуінің маңдайын шерткен адам емес. Әгі жәбірлеп, жазғырып, айтып, жаңа істететін болмаса, баланың үлкені болғаннан кейін қара жұмысқа мен жегілдім. Жаңағы өзің айтып отырған көп түкірсе көл деп, ауылда мысалы жаңадан үй сала ма біреу, соның фундаментін құю керек, е? Асар. Жаңа бетонмен. Ана өзеннің астындағы тас, мына шебенкі нелер сияқты емес, ауыр болады. Мыналар біркелкі ұсақ-ұсақ араластырғанға жеңіл ғой. Ал онда жаңа құмғайыр мен мынандай-мынандай тастар араласқан. Оның үстіне цемент қосасың, су құйып араластырғанға өте ауыр. Ана бесінен белмін шықпай жүрген балалар төрт қабырғасына төрт науа қойып, түске дейін бір үйдің фундаментін құйып тастаймыз. Болған емес. Біз енді мына мен балалық шағымды менікі бердің ғой, енді сол 70-ші жылдары, жаңа 75-76, 80-ге дейін, сол 82-де
менің жаңағы атам қайтыс болды да, 80-ден кейін 8-ші класта болдым, есейіп кеттім ары қарай. Балалық шақ басқа болып кетті. Сонда оған дейін жаңа енді шалдың шалмен кемпірдің қолында өскеннен кейін соны үйіне қашып кетіп отыра тұғым. Енді оқуға орталықта әкем алып кетті де, жаңа аудан алып, бірақ сол кеп тұрамын. Бірақ сол біздің өз сынымызда досымыздың ішінде бір әпенделеу бір балалар болатын өзі. Иә. Оның жүрген жүрісі де бөлек, жаңағы сабағын кешігіп келсе де оған ешкім мұғалім ұрыспайды. Оны да әкесі қойшы жаңағы. Қой ауылда өстік біз. Қой ауылдың жиналған жерінде. Интернат жаңа балы. Сонда әкесі айтады, оқымай қойшы. Қой бағу үшін, сөзіңіз айтқанда, қой бағу үшін институт бітірмей қойсын. Мен қасында қой бағып жүре бересің деп. Әйтпесе қазір мысалы сол менімен қатар сол 50-ге жақындап қалды. Ол философ. Қазір сөйлесең сүрінесің, анамен сөйлесең. Сонда мен айтып, әттең қандай оқымағансың сен. Журналист болар ең ғой. Мұқағали жатқа біледі. Жаңа Абайдың небір-небір цитаталарын жатқа біледі. Иә. Сөйлеген кезден сүріндіреді адамды. Бірақ оқымаған. Сол кішкене әпенділеу балалар болды. Мектепте осында қазіргі бітірген балалардың арасында сондай болды ма? Жоқ, мына бітіргендердің арасында ондай балалар болған жоқ. Бірақ 8-ші сыныпқа дейін достарым болды. Достарым болды. Құланшақ жағы алдап жібереді ғын, бір үйдің еркесі деген сияқты да. Ондай балдар болды. Мысалы, аға, ауылдан шығамыз, 5 шақырым жаяу барып оқыдық біз. Ой, 5 шақырым жаяу барып оқыдық. Жазда, қыста. Ол Аққар көкіміз деген дүние жоқ. Емін еркін жаңағы. Сонда кеде жарысамыз ғой, балалық жаңағы жүгіріп. Сонан Қыстаубай деген марқұм қайтыс болып кетті. 48-ші жылы Дәулетқалиев деген азамат. Сол жаңа жарысайық дейді, жарысамыз, соң халық қояды. Енді анау суға көп түскендікі ме, мен әгі тынысым дұрыс болды. Демасымды жаңа өкпем қабынып, анау мұны деген дүние жоқ. Соны ауылдың шетіне жеткенде айғайсап тоқтатып алады. Бір емес, бірнеше алдандым ғой жаңағы. Мынаның әбінділік. Соны Кәдіржанның үйіне дейміз жаңағы, жарысып келе жатқанда. Соны енді қайтадан тоқтап әңгімелесіп келе жатамыз ғой. Тура Кәдіржанның үйіне бір 5-6 метр ғана тұра жүгіреді атаға. Әңгіме айландырып келе жатып. Тұра жүгіреді, мен келдім бірінші, мен келдім деп жаңа. Жаттаға бұчыт боламыз жаңағы жерде. Сені алдадың, өтірік бұл. Жүгірсең байғана жүгірмейсің бе, ана мұны деген сияқты. Енді, Саят аға, біздің бағдарламамызға уақыт тауып келгеніңізге мың да бір рахмет. Мына Әкім театрдың, Қара шаңырақтың қариясының бірісіз. Мынау қасыңызда апамыз екеуіңіз аман есен болыңыз. Әр уақытта жақсылықта кездесейік. Рахмет, Алматы, енді өздеріңді мінекей мына асыларынаға арнайы қонақ етіп шақырғандарыңа. Төс әйелдің батқанын ес білмес ат білер. Ер жігіттің қадірін ағайын білмес жат білер. Қойға қошқар құт болса қозы құрттан өлмейді. Қой бітерде қотан жейді, бөріге қой бермейді. Ауылда абыз бар болса ауыл ала болмайды, ел иесі құт болса, халық ала болмайды дейді. Біз ауылдың абыз ақсақалдарын көріп өскен ұрпақпыз. Сол кісілердің айтқан ақылы алдын кесіп өтпей жаңағы. Айтқан әңгімелері малды ысқырып төбенің басына шығып малдың алдынан отырғанда құлағымыз қалқайып сол кісілердің әңгімесін ұйып тыңдайтын кезіміз болған. Сондайды көріп өскен ұрпақпыз. Қазіргі енді не емес. Сондықтан өздеріңе де келдіңіз қадамын ки. Қашанда халықтың ықыласына, алғысына бөленіп, жаңағы халықтың көңілінен шыға берсін. Рахмет шақырғандарыңа. Сізге де рахмет. Сіздер осы жерде аман есен жүрсеңіздер, сахнада осындай карьера болып, біз де бала құсап алдарыңызды еркелеп жүреміз Құдай қаласа. Ал енді құрметті телекөрермен, осымен балалық шаққа саяхат бағдарламасы аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, сахнаның саңлағы үлкен ағамыз Саят Мерекенұлы. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.